Төменгі мәрені. Төменгі мәрені. Бәрекелді мінекей. Қапылан мырзаның баптауындағы, Мұрат бауырымыздың баптауындағы, Байлар Жандар атаның ұрпағы Айтулы Атбегі, Батагөй ақсақал Қазыналы қария, Алтай қажы ақсақалдың, Алтай қажы ақсақалдың Жұлдыз Күрең. Жұлдыз Күрең атты тұлпарымен төменгі мәрені Ғалымжан Мырзабаев салды. Келес ауданының құрметті ақсақалы Байлар Жандар атаның ұрпағы Айтулы Атбегі, Қазыналы қария, Батагөй ақсақал, Алтай қажы ақсақалдың Жұлдыз Күрең атты тұлпарымен Ғалымжан Мырзабаев салды төменгі мәрені. Мұрат бауырымыздың, Қаплан бауырымыздың баптауындағы Алталашқа белгілі Жұлдыз Күрең атты тұлпарымен, Жұлдыз Күрең атты тұлпарымен төменгі мәрені Ғалымжан Мырзабаев. Нар түйе, өгіз, 2 қой, 5 серке салымға Ғалымжан Мырзабаев салды. Жан Сатан ұрпағы Алтынтөбе елді мекені Ахмет атамыздың немересі Нұрлан Шабандоздың тақымында келе жатыр. Міне 80 метр қалды, 70 метр. Турала, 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 халалла, халалла. Бүгінгі тойдың чемпионы белгілі болады, құда қаласа. 51-ші салым. 51-ші салым жоғарғы мәре. Мықты бол. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Ерсайын мықты бол. Турала Ерсайын Шабандоздың тақымында. Ерсайын Шабандоздың тақымында келе жатыр көкпар. Мықты бол, Ерсайын. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре. 51-ші жалау. Тойота автокөлігі. Айда, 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 кеп қалдың. Сафар мырзаның. Кеп қалдың. Сафар мырзаның тіккен салымы. Ерсайын кеп қалдың. Жоғарғы мәре туралы халалла, халалла. Кеп қалдың. Қайрат қыл, қайрат қыл, Ерсайын. Ерсайын кеп қалдың. Мадияр палуан ағамыздың інісі Ерсайын. Баста. Бірге Есболат мырзадан камера, Есболат мырзадан. Таста. Қала жұрат. Красавчик. Гол. Ерсайын. Гол. Бәрекелді, салым салынды, Ерсайын. Көкпардандар жеті. Көкпарда келдер, Мұстау. Рацияны беріңіздер, рацияны. Бәрекелді, камера. Есболат мырза, Ысты атаның ұрпағы Есболат мырзадан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Бүгінгі тойдың чемпионы Ерсайын Мұстау. Ғалымжан! Бәрекелді, Астана Сәден мырзаның Мұстау атты тұлпарымен бүгінгі тойдың чемпионы жоғарғы мәре Ерсайын Шабандоз болса, төменгі мәре нар түйе, өгіз, 2 қой, 5 серке, Байлар Жандар атаның ұрпағы Айтолы Атбегі, Батагөй ақсақал, Қазыналы қария, Алтай қажы атамыздың Жұлдыз Күрең атты тұлпарымен Тартсай камераны, тартсай мен. Ғалымжан Мырзабаев 5 наурыз күні ұлан асыр бір күндік той берген Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев. Бәрекелді, салымың құтты болсын, інім айналайын. Бәрекелді. Ғалымжан! Астана, Астана, Сәбден мырзаның Ғалымжан! Мұстау, Жаңа базар елді мекені. Астана Сәбден мырзаның Мұстау атты тұлпарымен Сәден мырзаның Мұстау атты тұлпары бүгінгі тойдың чемпионы. Бүгінгі тойда Ерсайын Шабандоздың 7-ші жалау салымы. 7-ші жалау салымы Ерсайын. 8-ші салым екен. Мінекей, бүгінгі тойдың чемпионы Ерсайын Шабандозға бір қол шапалақ ұрып қойыңыздар. Бәрекелді, Ерсайын, мына тек басып ішіне айналайын. Тойота автокөлігі. Келесі тойда жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Мінекей, Бақи бауырымыздың, Мұхит бауырымыздың ниеті қабыл, мұраты асыл болсын. Келесі тойда жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Әумин, Аллаху акбар.